Смаволова Светлана Олеговна, тарихындағы доктора. Біріншіден көшімде керуінің бұл тарихи зерттеулерінің орында Қазақстан тарихында өте ерекше. Оның еңбектері мысал деректану, мұрағаттану осы, одан кейінгі қазақ халқының отансақты қозғалысы, тұлғатану саласындағы жазған еңбектерінің айтын күзден маңызды құндылығы зор деп айтуға болады. Қазіргі кезде қарап отырсаңыздар, әрбір зерттеуші осы көшім ағаның еңбегінен аттан өтпей, сол кісінің еңбегіне сілтеме берілді. Бұның ішінде мысалы Мұстафа Шоқайдың 12 томдық арналған еңбегі. Одан кейінгі жаңағы басқа кездерде айтып кетті, ағамыздың қазақстан шетел әдебиетіне деген еңбегінде атап өтуімізге болады. Жалпы көшім ағаның жазғаны өте көп. Мысалы бұл шетел тарих емес тұлғатану саласында бір ғана Шоқай емес еңбектерін егер қарап отырсаңыздар, тарихи ақтаңдақтар деген кітап шығарған Неғарипов ағамыз отыр арыс қорына. Сол еңбегінің екі томдық, сол еңбегінің ішін қарап отырсаңыздар, анау Әбілқайыр ханнан бастап Жәңгір хан, Бопай ханым, Махамбет, бұдан кейінгі Абай, Шоқану Әлихановтың зерттеуге еңбектерін, солардың бәріне тарихына бағып көзқараспен талдау жасап бізге жеткізіп берген осы көшім ағамыз екен. Соңғы осыдан бір 3-4 жыл бұрын тарих этнология институтында осы кенесарының басына байланысты үлкен жобалық жұмыс басталды. Бір жылға жетпеді, яғни қайтадан тоқталып қалды. Сол кезде осы кенесарының басы қайда екен деген осы мәселе бойынша жастарымыз, институттың ғалымдары тіпті мына Ресейдің жаңағы архивтеріне барып жұмыс істеп келді. Мына кітапхана қорларында, сирек қорларда жұмыс істеді. Сол кезде көшім аға осы мәселе жайында айтқандар болатын. Ол кісі айтты, Айсерт менің бір мақалам бар кенесарға байланысты жазған деді. Соны оқып көріңдерші деді. Сол кезде мен мына қазір айтып жатыр ғой, көп газеттерде жазып жатыр дейді, кенесары не үшін Қырғызстанға барған деген. Сол мақаламды оқысаңдар бір нәрсе түсінесіңдер деп. Сонда шындығында ағамыздың еңбегін қарасам, бұл кісі жаңағы төрт түрлі сол кезде мысалы Бекмахановтың екі несін жаңа пікірін, сосын кейін Нармамбет Нарымбай ақынның сөзін, сосын кейін Файзолла Үрмізұлы кенесарының тікелей ұрпағы осы кісінің айтқандарын жаңа келтіре отырып не үшін барғандығын әртүрлі версия, үш түрлі версия айтылады екен, төрт түрлі. Соны дейін келтіре отырып мен мынандай не жаздым деген кенесары жаңағы қырғыздың жеріне ары қарай Қытайға өту үшін барған деген сондай тұжырымға келген дейді. Нақты сіздер тарихи институты осыны зерттеп жатырсыздар ғой, соны ары қарай тереңдетіп осы мәселені қолға алу керек дейді. Қазіргі кездегі дейді әртүрлі пікірлер бар дейді, пайымдаулар бар дейді. Соны негізі дейді бұл ауызша айту оңай дейді, ауыз сөзбен сөзбен айту, оны деректік түрде дәлелдеу қажет деп. 2008 жылы ағамыздың әлемді танытқан туғанына Мұстафа Шоқайға байланысты еңбегі шыққан кезде мен үтілмей ғана осы еңбекті оқып алдым да пікір жаздым. Оны ешкімге айтпастан мына Түркістан газетінің ағамыз қайтыс болып кетті, деді Ахметашевқа сөзге болатын. Ол кісі жарайды басамыз деп алып қалды да, сосын кейін өзім де оны білмеймін, екі күн өткеннен кейін сол газетке шығыпты. Екі күн өткеннен кейін оны білмеймін, институтта отырсам көшім ағам келіп тұр, қолымда газеті бар. Әй қызым, сен маған пікір жазыпсың ғой деп. Сосын кейін иә деп, сөйттім, оны қайдан білесіз деп. Мен ойлаған жоқпын, ол кісінің сол пікірімді телеарнада шығып кететін. Сөйтсем маған айтады, міне Түркістаннан оқыдым дейді, пікірің өте құнды екен деді. Шынында да жақсы тарихнамалық зерттеу шолу жасапсың, сондықтан да рахмет деп мен маңдайымнан сүйкеткен еді. Енді қазір қарап отырсам, ол кісі жайында көп нәрсе айтуға болады. Зерттейтін нәрселер көп еді. Мен мына тарих этнология институтында директордың орынбасары болып отырған кезде қарттасын
мәсәлән, ретокс кабинетіме келіп, жарты сағат, бір сағаттай отырып, әңгіме айтып кететін. Сонда бір нәрселерді айтқан кезде айтатын, мына мәселені қолға алайық деп, соның бір үлкен шегесіндерге байланысты болатын. Міне, Ғарифолла ағамыз отыр, ажарымызда ағам қос, мектеп ағаларымыз отыр, бір үлкен шегесінге байланысты, көп нәрсе шатасы оқыслары бар деді. Бізде қазіргі кезде мына әрбір тұлғаны енді бәріне тұлға көп қой, сол тұлғаларды шығару барысында дейді, біреу сол тұлғаны керемет қып көрсету үшін дейді, біреудің еңбегін біреуге ұрлап салу бар дейді. Сол сияқты еңбектердің ішіне дейді, мен мысалы дейдіні Әлихан Бөкейхановтың Сұлтанқұл Аққұлына жаңа шығарған 9 томдығы дейді, соны мен Света осындай мақала жазып келіп едім. Мына Мәмбет ағамыздың 70 жылдығында осында сөйтіп берейік деп айтайын деп едім, қалай деп сөйтіп ағам оқып көрейінші деп оқып көріп едім. Шындығында да тура сол біздің көкейімізде жүргенді ағамыз сол жерде беріпті. Осыны айтсам дұрыс па дейді. Өте дұрыс, сіздің сыныңыз бұл бізге келешекте бізге жол ашып беріп тұр ғой. Біз сіңіз барып тұрса бізде де ары қарай осылай сын айтамыз деп сөйтіп айтып жатырмын. Бүркеншік есімдерде көп қателіктер көп дейді. Оны осыны болашақта осы бүркеншік есімдерді ашайық. Мен осы сендерге бір не болсын, ары қарай сөзімен осы Әлихан Бөкейхановтың қателігінде кеткен Ахмет Байтұрсыновтың көп тұндығында да көп қателік бар, бір жақта да бар. Осының бәрін қолға біз алмасақ, ертең ұрпақтардың бәрі шатасып дейді, бірінің қайсы анада да жүрген мақала, мынада да жүрген, соның қайсысын екенін білмей дал болады. Сондықтан да осы мәселені қолға алайық деп айтқан еді. Енді өкінішке орай ағамыздың бұл мақаласы жарияланбай қалды. Оны Дина осы институтта бар деп айтып қалғаны бар болатын, жарияланса өте жақсы болар деген иә мақала осы неге байланысты. Одан кейін екінші біріне мына жаңа ағамыз айтты, мына Зәки Валиди мен Шоқайдың арасындағы келіспеушілікке байланысты. 2016 жылы мен Қазан қаласына бардым. Жаңа Дилияра ханымды сол жерде көрген, мен федералдық жаңағы университетке одан кейін архивтерде отырдым. Барар кезде ағам жаңа кім Аққали замандасым айтты ғой, ақшына беріп бәрімізге сөйтіп жолымызды нетіп жүреді деп, маған 100 доллар береді, жолыңа ұста деп. Мен айттым, ағам жоқ, керек жоқ деп. Сол дейді, сол жерге барсам жаңағы Зәки Валидидің қорын көтеріп көрші дейді. Мүмкін Шоқайға байланысты келіспеушілік туралы әртүрлі адам жазады дейді, газеттегі жалған ол бір дейді, ал көзімен директор қолымен ұстап оның шынайылығына жетпей, ол жаңағы жариялау мүмкін емес дейді. Сондықтан да ол кісі әлгі бүйтіп айтатын, айдағаны бес ешкі ысқырығы жер жарады дейді. Сондай адамдар көп бізде, ғалымдардың қазір дейді, бірінен бірі біреу жазғанда екіншісі дейді қайталап сонымен бере салады дейді, оның дәрілігіне бармайды, шынайылығы жоқ дейді. Сондықтан да бір нәрсе жазсаңда шынайы соның шынайылығына жетпей, архивтік керек болса архивтік, не газеттік болса газеттер, өзің көзіңмен көрмесең оны бүйтіп қолданушы болма деп сөйтіп маған ескертіп талай айтқан еді. Сол Зәки Валидидің қорын барып көрдім, көрсем ол қор ұрланған екен, жыртылған, ортасынан жұлып алынған, бірақ бірнеше хаттары, қыздарына жазған хаттары бар екен, оның ішінде Шоқайдың есімі болған жоқ. Сонда келіп күшмараға көрсетіп, не ағай осындай ғана болды десе, бұған да қолдары жеткен екен ғой, Шоқайдың есімін ету үшін алып тастаған ғой, жарай дейді, басқа жерден іздерміз деп. Одан кейін тағы бір айтқаны, бұл осы Шоқайдың жаңағы 41 жылғы өліміне байланысты, сосын Түркістан регионына байланысты. Қазіргі кезде Түркістан мили әдәбиет деген сол неде регионда журналдар шыққан, оның редакторы Зәки Валиди. Иә, енді қарап отырсақ сол журналдың қазіргі ішкі оқыманы екен, ішін ашып қарап мен журналдарды қазір оқып жаңағы талдау жасап жатырмын. Соның ішінде Мұстафа Шоқайды жерлеу процесі бар. Сосын кейін үстіне жаңағы зиратының үстіне гүл шоғын қою қалай болды, осы мәселелер туралы жазып, ондай директор кездестіргенде жоқпын. Соны көшім маған қайтыс боларларын айтып еді, соны маған аударып берсең жақсы болар еді деп. Енді өкінішке орай ол кісінің зерттері бізге білері мол еді, бірақ та енді біз шәкірттер болғаннан кейін осыны ары қарай жалғастырамыз деп ойдамын.